Барлықтарыңызға қайырлы күн. 2026 жылы крипторынокты не күтеді? 2026 жылы альт сезон болуы мүмкін бе деген сұрақтарға мен осы видеода жауап беруге тырысатын боламын. Бұдан бөлек менде 90% бізге табыс келуі мүмкін трейд бар. Ол жайлы да осы видеоның соңында айтатын боламын. Сол себепті видео міндетті түрде басынан соңына дейін көріңіздер. Ал енді каналға тіркелмеген болсаңыздар, міндетті түрде каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып, қоңыраушаны басып қойды ұмытпаңыздар. Енді сіз криптоға жаңа ғана келсеңіз, сіз криптоны неден бастау керек екенін білмесеңіз, менің соңғы 2 видеомды көрсеңіздер болады. Крипто новичоктарға бірінші час пен екінші часын ол жерде мен қалай бастау керек, қалай ақша шығару керек, қалай ақша салу керек, зона накопления, зона распределения деген сияқты нәрселерді түсіндіріп айтып кеткем. Енді қарасақ, бүгін біз биткоиннан бастасақ болады, себебі биткоин дәл қазір $96.500 тұрады. Яғни биткоин 100-ге өте жақын тұр. 100 бізде ключевой уровень деп айтуға болады. Себебі 100-ден өте көп трейдерлер биткоинді 2026 жылы максимальный уровені $100,000 болады деп отыр. Яғни $100,000-дан биткоин асуы мүмкін, бірақ 104-105 мың потологы. Яғни трейдерлердің бәрі $100,000 күтіп отыр. $100,000-ға жететін болса, бізде өте көп шорт сделкалар пайда болады. Яғни барлығы биткоинді орта мерзімге шартит етуге тырысатын болады. Стоп-лосс менің ойымша $104,000 болады. Я мысалға $100,000 шортқа кіретін болса, $104,000 бізде стоп-лосс $105,000 да қоюға болады. Я $105,000 стоп-лосс қояды. Менің ойымша енді мен $100,000 биткоин жететін болса, ары қарай өсіп $20,000, $15,000 дейін барады деп ойлаймын. Неге? Себебі шынымен де өте көп трейдерлер биткоинді $105,000-дан аспайды деп отыр, яғни осы жылы. Ол кезде қараңыздар, биткоин $100,000 жететін болса, бізде өте көп шорт позиция ашылады. Ол қысқа мерзімге емес, өте ұзақ мерзімге ашылуы мүмкін. Яғни бұл жерден сделка ашылған кезде барлығы жақсы сделка ашты деген оймен биткоинді $60,000, $50,000-ға дейін сол сделканы ұстауы мүмкін. Яғни бізде манипуляторларға ондай көп шорт сделкалар керек деп санамаймын. Сол себепті де олардың барлығын міндетті түрде ликвидировать етеді деп санаймын. Яғни бізді $115,000-ға дейін ешқандай қиындықсыз апаруы мүмкін. Ары қарай бізде альт сезонда болып қалуы мүмкін. Альт сезонның бірінші факторы ол биткоин доминация. Биткоин доминация жайлы бізде көп әңгіме айтылған. Тағы да қараңыздар. Дәл қазір барлық крипторыноктың 60% капитализациясын бір биткоин ғана ұстап тұр. Яғни биткоиннің капитализациясы 2 миллиард болатын болса, барлық крипторыноктың капитализациясы 3 ғана миллиард. Енді қараңыздар, бұл бұлай болмау керек деп санаймын. Неге? Себебі барлық крипторыноктың 60% бір биткоин деген ол өте қате, өте дұрыс емес. Альт сезон, сол себепті де мен әлі ойлаймын альт сезон болады деп. Себебі крипторынок жылдан жылға үлкейіп жатыр. Бізде мүмкін болашақта пайдасы тиетін өте көп блокчейндар, экосистемалар, монеталар шығып жатыр. Бұл деген міндетті түрде болашақта биткоин доминация өте қатты ұстайды деген сөз. Себебі технология тек эфир мен биткоиннан тұрмайды. Сол үшін мен қараңыздар, былай ойлаймын, биткоин доминация міндетті түрде 30, даже 35 мүмкін пайызға дейін құлайды деп санаймын. Ары қарай болашақта альт сезон біткеннен кейін де биткоин доминация қайтып 60%-ға жетеді деп ойламаймын. Яғни болашақта бізде биткоин доминация 40% болуы мүмкін. Яғни рынктың 40%-ын бір биткоин құрауы мүмкін. Ары қарай уже 60% деген бізде, менің ойымша, биткоин доминацияның бұл ең үлкен нүктелерінің бірі. Бізде қараңыздар, енді бізде альт сезон болады. Альт сезонда бізде биткоин доминациясы 35-30%-ға дейін құлайды. Ары қарай мүмкін альталар да құлайды, биткоин қайттан өсіп бастайды. Сол кезде биткоиннің доминациясы 40%-ға дейін көтерілуі мүмкін. Одан ары қарай мен көтеріледі деп ойламаймын. Себебі қараңыздар, бізде дәл қазір биткоин доминациясы 2 миллиард почти. Эфирдікі 400 миллион. Бұл деген өте аз эфир үшін, себебі бұл технологиядағы эфирдің орны бөлек биткоинға қарағанда. Әрине биткоин цифрлы золото, бірақ эфир өте көп блокчейндарды байланыстырып тұр, лейереклер бар. Яғни эфир, менің ойымша, капитализация жағынан биткоинға жақындау мүмкін.
даже биткоиннан асып кетуі де мүмкін. Вот сол кезде бізде альтсом болады, эфир мүмкін номер 1 болады болашақта. Одан кейін екінші факторы альтсонның дәл қазір бізде фондовый рынокта барлық акциялар өсті. Tesla, NASDAQ, S&P 500 барлығы акциялар өздерінің пиктарында дәл қазір. Одан бөлек бізде металдар, яғни алтын мен күміс. Бұл екі металда өте қатты өсті. Көргендеріңіздей, күміс тіпті кетіп бара жатыр, әлі де алтын кішкене тоқтағандай. Бұл акциялардан, бұл металдардан ликвидность криптоға, яғни альткоиндарға ауысуы өте мүмкін, яғни вероятность өте көп. Сол үшін бізде альтзон болуға вероятность бар. Себебі білесіздер, барлық рынок қатты өскеннен кейін міндетті түрде үлкен құлау болады. Мүмкін бұл осы жылы барлық фондовый рынок, криптоактивтер барлық қатты құлауы мүмкін. Соның алдында бір альтзонға мүмкіндік бар бізде. Яғни фондовый рыноктар құлап жатқан кезде, мүмкін фондовый рыноктар бакалитте тұрған кезде альткоиндар сол кезде өсіп үлгеруі мүмкін. Ал бірақ менің ойымша 2026 жылы крипто рынокта ешқандай өсім болмаса, 2027 жылы барлығы құлауы ол өте вероятность көп. Сол үшін бізге осы жылы альтзон міндетті түрде болу керек. Бұл жыл болмаса, ары қарай өте қиын айту. Мен дәл қазір ешқандай актив сатып алып жатқан жоқпын. Себебі портфель қазір тұрған бағадан 50%-ға құлағанда ғана мен ары қарай сатып аламын деп шештім. Себебі қазір шынымен де бұл өте қиын. Себебі кез келген уақытта екі жаққа қарай ауысып кетуі мүмкін. Енді трейд жайлы бізде білесіздер, анонимный монеталар XRP, Zcash, енді Monero көргендеріңізде өте қатты өсті. Moneroны қараңыздар, 6x Monero өзінің ең төменгі нүктелерінен. Дәл қазір мен Moneroны бірінші плечомен шартит етуге болады деп санаймын. Бірінші плечо деген ол сіз ешқандай биржадан кредит алмайсыз, яғни өзіңіздің ақшаңызбен шартит етесіз. Әрине Monero ары қарай да өсуі мүмкін, бірақ бұл анонимный монеталардың болашақ қатты көрмеймін мен. Болашақта бұл монеталарды, яғни блокчейн технологиясында да көре алмаймын. Сол себепті де менің ойымша Monero бұл соңғы өсімнен кейін өте қатты құлауы мүмкін, яғни 50, 60, 70, 100 доллар. Мақұл, 200 долларға дейін құлаған өзінде сіз өте жақсы табыс таба аласыз. Әрине дәл қазір емес, может кішкене өскен кезде. Мысалы, Monero 800 долларға жететін болса, сіз ешқандай қиындықсыз бірінші плечомен, яғни ешкімнің ақшасымен емес, өзіңіздің ғана ақшаңызбен шартит етіп көрсеңіз болады. Бұл сізге өте үлкен табыс алып келуі мүмкін. Себебі сізде бірінші плечоны ликвидировать ету үшін Moneroға тағы да қатты өсу керек болады. Яғни 1600 долларға дейін өсу керек болады. Monero 1600 доллардан көру ол өте қиын. Бірінші плечомен шорт ашуға болады. Moneroны шынымен де жақсы табыс табуға болатын сияқты. Тыңдағандарыңыз үшін рахмет. Сау болыңыздар. Free audio post-production by alphonic.com